Қорғаныс министрі генерал-полковник Руслан Жақсылықов Қонаев, Жетіген және Алматы гарнизондарына жұмыс сапарымен барып, Шымкенттегі әскери бөлімдерді тексерді. Әскери бөлімдер мен мекемелерді инспекциялау кезінде қорғаныс ведомствосының басшысы объектілердің алдағы жаттығуларға дайындығын, әскери техника мен қару-жарақты ұстау жағдайларын, казармаларды, әскери қызметшілердің әлеуметтік тұрмыстық жағдайларын тексерді. Жағалау полигонында қорғаныс ведомствосының басшысы осы жылдың күзінде Қазақстанда өтетін ұжымдық қауіпсіздік туралы шарт ұйымының мызғымас бауырластық 2024 ұжымдық бітімгершілік күштерімен оқу-жаттығуға дайындық барысымен танысты. Жұмыс сапарының қорытындысы бойынша қорғаныс министрі жауынгерлік даярлықтың сапасын арттыру, әскерлердің жауынгерлік әзірлігі мен әскери инфрақұрылым объектілерін жайластыру жөнінде бірқатар тапсырмалар берді. Қорғаныс министрінің бірінші орынбасары, Қазақстан Республикасы Қарулы күштері бас штабының бастығы генерал-лейтенант Сұлтан Камалединов бастаған Қазақстан Қорғаныс министрлігінің әскери делегациясы Біріккен ұлттар ұйымының Нью-Йорктегі штаб-пәтерінде болды. Қазақстандық делегация мүшелері Біріккен ұлттар ұйымы бас хатшысының жедел қолдау жөніндегі орынбасары Атул Харамен кездесті. Тараптар бітімгерлікті дамыту мәселелерін талқылады. Сондай-ақ Қазақстан Республикасының үкіметі мен Біріккен ұлттар ұйымы арасындағы бітімгерлік контингенті Голланд жоталарындағы бөлінген аумақты Біріккен ұлттар ұйымының бақылау жөніндегі күштері миссиясына жіберу үшін өзара түсіністік туралы меморандумға қол қойды. Қорғаныс министрінің орынбасары генерал-майор Қаныш Әбубәкіров Қарағанды облысына жұмыс сапарымен барды. Өңірде ол Приозерск, Балқаш және Қарағанды гарнизондарының әскери нысандарын тексерді. Жұмыс барысында жеке құраммен кездесулер өткізіп, мерзімді қызметтегі әскери қызметшілерді заттай мүлікпен қамтамасыз етуге, тұрғын үй тұрмыстық жағдайлардың жай-күйіне, медициналық көмек көрсетуге және жеке құрамды тамақтандыруды ұйымдастыруға байланысты мәселелерді зерделеді. Қорғаныс министрінің орынбасары Кеңес одағының батыры Нұркен Әбдіров атындағы Қарағанды авиабазасының ұшу құрамын оқытуға арналған жаңа тренажер кешенінің ашылуына қатысты. Алдыңғы қатарлы авиацияның Су-30 СМ тренажер кешені сынақтан және техникалық қабылдаудан өтті. Ұлттық қорғаныс университетіне Андрей Лукиннің басшылығымен парламент сенатының халықаралық қатынастар, қорғаныс және қауіпсіздік комитетінің делегациясы келді. Ұлттық қорғаныс университетінің бастығы генерал-майор Асқар Мұстабеков парламенттегілерге жоғарғы оқу орны қызметінің негізгі бағыттары және 2025 жылға дейінгі жастарды әскери патриоттық тәрбиелеу бағдарламасын іске асыру туралы айтып берді. Депутаттарға әскери оқу орнының ғылыми жетістіктері көрмесінің тұсаукесері ұйымдастырылды. Астанада Қазақстан ұлттық қорғаныс университеті мен халықаралық ақпараттық технологиялар университеті арасында меморандумға қол қойылды. Меморандумға Қазақстан Республикасы ұлттық қорғаныс университетінің бастығы Асқар Мұстабеков пен халықаралық ақпараттық технологиялар университетінің ректоры Асқар Хикметов қол қойды. Тараптар білім беру және ғылыми салада зияткерлік әлеуетті іске асыру үшін екіжақты ынтымақтастықты дамытуға қызығушылық білдірді. Көктем 2024 республикалық командалық штабтық оқу-жаттығу шеңберінде Алматы қаласында десанттық шабуылдау бригадасының бөлімшесі жұмылдырылды. Есентай өзенінің арнасын тереңдету жұмыстарын жүргізу үшін 300-ден астам әскери қызметші мен 40 бірлік инженерлік техника бөлінді. Су тасқыны кезінде қауіп төндіретін ұзындығы 1 шақырымнан асатын учаскелер мұз бен қоқыстан тазартылды. Айта кету керек, жұмыстар қаланың 8 ауданында жүргізілді. Қарулы күштердің әскери қызметшілері Абай облысында жоғалған бала іздеуге қатысты. Мерей Иманғали Аягөз қаласының маңынан табылды. Қатты боранда ол адасып қалған. Полициядан, төтенше жағдай қызметінен, еріктілер мен бейжай қарамайтын азаматтардан басқа баланы іздеуге Аягөз гарнизонындағы 810 әскери бөлімінің әскери қызметшілері мен армияның жол талғамайтын көліктері жұмылдырылды. Қазақстанда кеңес әскерлері шектеулі контингентінің Ауғанстаннан шығарылғанына 35 жыл толуы атап өтілді. Қорғаныс министрлігі еліміздің басқа мемлекеттік органдармен бірлесе отырып, атаулы күнге арналған іс-шаралар ұйымдастырды. Астанадағы отан қорғаушылар монументіне және Ауғанстанда қаза тапқан интернационалист жауынгерлерге арналған мемориалға гүл шоқтары қойылды. Республикалық маңызы бар қалалар мен облыс орталықтарында орналасқан оқу орындарында интернационалист жауынгерлердің қатысуымен ерлік сабақтары, мұражайларда ауған отын кешкендер атты тақырыптық көрмелері өткізілді. Түркістан облыстық тарихи өлкетану музейінде Қазақстан Республикасының тұңғыш қорғаныс министрі, Кеңес одағының батыры, халық қаһарманы, армия генералы Сағадат Нұрмағамбетовтің 100 жылдығына орай халық жүрегіндегі батыр атты көшпелі көрме ашылды. Көрмені Қарулы күштердің мемлекеттік әскери тарихи музейі ұйымдастырды. Көрме жәдігерлері Қазақстанның басқа қалаларында да көрсетіледі.
Астанада ұлттық әскери патриоттық орталық әскери оркестрінің қолдауымен Қазақстан қарулы күштерінің оркестрлер басшылары мен әскери дирижерлер, мәдени демалыс орталықтары бастықтарының оқу-әдістемелік жиыны өтті. Практикалық сабақтарда жиынға қатысушылар әскери рәсімдерді өткізу, қызметтік саптық репертуарды дирижерлеу мен әскери оркестрдің жауынгерлік және арнайы даярлығын жоспарлау кезінде әскери оркестрді басқару негіздерін бекітті. Жиын аяқталғаннан кейін қатысушылар емтихан тапсырды. Маңғыстау облысында құрлық әскерлері бас қолбасшысының тәрбие және идеологиялық жұмыс жөніндегі орынбасары полковник Ермиян Бятов әскери қызметшілердің отбасы мүшелерімен кездесті. Кездесу барысында әскери қызметшілердің жұмыс уақыты регламентіне байланысты әлеуметтік тұрмыстық, тұрғын үй және басқа да мәселелер талқыланды. Жиын барысында айтылған барлық ұсыныстар мен ескертулер түртіп алынды. Бұл күні құрлық әскерлері бас қолбасшысының атынан үздік әскери қызметшілер грамоталарымен және бағалы сыйлықтармен марапатталды. Елорданың орталық саябағында Қорғаныс министрлігі мен Қазақстан Республикасы қарулы күштері бас штабының 14-ші спартакиада аясында Қорғаныс министрлігінің спорт комитеті орталық спорт клубының ұйымдастыруымен шаңғы жарысынан дәстүрлі чемпионат өтті. Қорғаныс ведомствосының құрылымдық бөлімшелерінің 31 командасы құрамында 120 спортшы үздіктер қатарынан көріну үшін бағыт сынады. Жарыс 1000-нан 2500 метрге дейін қашықтықта 4 сатылы әскерилендірілген эстафета түрінде ұйымдастырылды. Жарыс қорытындысы бойынша құрылымдық бөлімшелер арасында үздік жеңімпаздар, ерлер мен әйелдер арасындағы жеке жарыста чемпиондар, сондай-ақ белсенді қатысқаны үшін және жеңіске деген жігері үшін номинанттар анықталды.